Солтүстік Қазақстан облысында ауыл тұрғындары малын арзан бағаға сатуға мәжбүр, себебі төрт түлікті бағатын жер тапшы. Жайылым жерлер жеке шаруа қожалықтарының біріне өткен. Енді ауыл тұрғындарына малын қорада ұстауға тура келеді. Бірақ мәселе мұнымен бітпейді, құрғақшылық салдарынан аймақта жем-шөп жетіспейді. Тілші материалында нақтырақ. Бірлік ауылда 50-ден астам отбасы бар. Олардың жартысы атамекенге қоныс аударған қандастар. Аймаққа жайлы тіршілік іздеп келгендердің көбісі мал өсіруге несие алған. Екі жыл бұрын Асқар Мұхамедханұлы ешкі өсірумен айналыса бастапты. Бірақ жем тапшылығына тап болып, сексек ата тұқымын сатуда. Биыл жағдай тым қиын дейді. Көктемде ол жігіт шегініп шықты да өзінің 70 бастай ешкісін сатып жетті. Содан мен өзімде қалды, қазір 130 бас бар. Негізі жайылыста тар, мына жақта да сатылып кеткен, ауылдың басы да сатылып кеткен. Өзі шабыстыққа шөпте жоқ. Және Сәрсенбай болса, бір жыл бұрын Қытайдан келген. Жылқы шаруашылығымен айналысады. 2 миллион теңгеге қоршау орнатқан. Ал қазір жылқыларын сатуға мәжбүр. Тек мал азығына 800 мың теңге қажет екен. Бес биен сауып отырмыз, қымыз сатып отырмыз. Қыста шөпте тұрады, жазда шөпте тұрады. Енді менде әзір 12 бас жылқы, 16 тұяқ қарамал бар. Енді осыны өшірге қамап, осыны ойлашында бағамыз. Қымбат бағада шөп сатып алып жатырмыз. Жер телімі 2019 жылы жеке меншікке өтті. Келесі жылдан бастап бұл жерге шөп егу жоспарланған. Жергілікті әкімдік тұрғындар мәселесімен жақсы таныс. 2019 жылы 90 айында жауапкершілігі шектеулі серіктестік тілепнан шаруашылығына, яғни жер комиссиясының шешімімен берілген. Халықтың бүгінгі күнде наразылықта танытып атқан себебі осы жердің, яғни жеке меншікке неге берілді деген әңгіме қозғап жатыр. Қазір ауыл тұрғындарына малын сатқаннан басқа жол жоқ, бірақ оған сұраныс та аз. Жазира Әбіл Мұхамед Чатқам, Атамекен бизнес арнасы.